бүгін қадыр түні дін қызметшілерінің айтуынша қадыр түні сауаптар еселеніп жазылатын ерекше түн себебі бұл түні қасиетті құран кәрімнің аяттары түсе бастаған мұсылман қауымы құлшылықтарын мешіттерде сондай ақ үйлерінде де орындай алады облысымыздағы нұрғасыр мешітінде құран хатім дұғасы жасалып уағыздар айтылады құран оқу жарысының жеңімпазы марапатталады сондай ақ шар жасалып сәресі беріледі